Эпидемияны ауыздықтай білген Қытай экономикасын толық қалпына келтіреді деп жазады New York Times. Қытайдың ұлттық статистика бюросы өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда Қытай экономикасы шілде 42 айларында 4,9%-ке өскенін хабарлады. Бұл жақсы көрсеткіш елге іс жүзінде коронавирустық эпидемияға дейінгі өсу қарқынына оралуға мүмкіндік берді. Осылайша Қытай өсімнің едәуір артуы туралы есеп берген бірінші мемлекет. 3-90-да Америка құрама штаттары мен басқа елдерде қарқынды өсім болады деп күтілуде. Дегенмен олар бәрібір Қытайды басып оза алмайды дейді автор. Қытай экономикасының қарқынды өсімі оның жаһандық өсімге үстемдік ететінін білдіреді. Биылғы және келесі бірнеше жылдағы әлемдік экономикалық өсімнің кем дегенде 30%-ы Қытайдың үлесінде болады дейді Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің кеңесшісі Лин Ифу. Үкімет вирустың таралуын болдырмауға бел буып, тұрғындарды ұялы телефондары арқылы қадағалап отыр. Ауру ошағы тіркелісімен елді мекендер мен қалалар бірнеше апта бойы бұғатталып, тұрғындары жаппай медициналық тексеруден өткізіледі. Дей тұрғанмен Қытай экономикасының қарқынды қалпына келуімен қатар ағымдағы жылы елдің қарызының көлемі жалпы өнім көлемінің 25%-ке дейін өсті. Оған қоса бұл ел экспортқа тәуелді. Геосаяси шиеленістің артуы жағдайды қиындатуы мүмкін. Ғалымдар 252 миллион жыл бұрын болған экологиялық апатты зерделеп, қазіргі климат дағдарысы туралы үрейлі тұжырымдар жасады деп хабарлайды немістің Der Spiegel журналы. Экобелсенділер көмір қышқыл газының атмосферадағы үлесі неғұрлым артқан сайын климаттың өзгеруі жеделдейді. Сәйкесінше жердегі тірі ағзалардың жаппай қырылуы соғұрлым жоғары болады дейді. Гельмгольц атындағы мұхитты зерттеу орталығының ғалымдар тобы болса, мұндай климаттық апокалипсис бұған дейінге болған деп отыр. Зерттеушілер Перм деп аталатын кезеңнің соңында болған апатты зерделепті. Ғалымдардың тұжырымы бойынша тірі ағзалардың жаппай қырылуына қазіргі Сібір аумағындағы жанартаулардың оянуы себеп болыпты. Атмосфераға жалпы көлемі 360 мың тонна көмір қышқыл газы тараған деп жазады зерттеу авторлары. Жанартаулар дан шыққан көмір қышқыл газының үлкен көлемді шығарындылары қатты парниктік эффектіге әкеліп соқтырды. Бұл өз кезегінде мұхиттардағы судың шамадан тыс жылынуын және қышқылдануын тудырды. Нәтижесінде оттегінің мөлшері едәуір төмендеді деп түсіндіреді басылым. Ал оттегісіз тіршілік ету мүмкін емес. Сондықтан көптеген өсімдіктер мен жануарлар аяқ асты қырылып қалды. Әрине, Перм кезеңіндегі жанартаудың атқылауын адамның тіршілік әрекетінен туындаған бүгінгі шығарындылармен салыстыруға келмейді деп атап өтті теңіз биологы Хан Юрикова. Оның ойынша қазіргі кезде шығарындылар әлдеқайда аз. Алайда көмір қышқыл газының атмосферада жинақталуы 250 миллион жыл бұрынғыға қарағанда әлдеқайда тез жүреді деп жазады Шпигель журналы. Феминизм әйелдерді бір тұзақтан шығарып, екінші тұзаққа түсірді. Дагенс Нохэттер журналисі Лиса Магнессон теңдік үшін күрес, егер дұрыс түсіндірілмесе, әйелдерге қалай теріс әсер ететінін әңгімелейді. Көбінесе әйелдердің ер адамдармен тең құқыққа ие болу ниетін кәсіби мансап жолында отбасынан бас тарту деген бұрмаланған түсінік қалыптасқан деп жазады басылым авторы. Шындығында әйелдер тек өз бетімен жүрегінің қалауымен таңдау жасайды. Сауға құқының болғанын қалайды. Мақала соңында журналист ұзақ мерзімді қарым-қатынастар әйелдердің қоғамда өзін өзі мойындатуға деген құлшынысының жолында құрбан болғанын өкінішпен атап өтеді. Дегенмен бұл жай ғана әйелдің ғана емес, жалпы адамзаттың қажеттілігі деп аяқталады мақала. Португалияда үй жануарларына арналған дизайнерлік қонақ үй ашылды деп хабарлайды Дизин басылымы. Үй жануарларына арналған хауыз және массаж бөлмелеріне дейін бар үш ғимаратты өзара байланыстыру үшін бағышымен ұзын дәліздер салыныпты. Төрт аяқтыларға арналған бұл мейманхана Португалияның Парада ауданындағы ескі жүзім бағының аумағында пайда болды. Ғимаратта ветеринар және грумер кабинеттері, жуындыратын киім ауыстыратын бөлмелер және қызметкерлерге арналған орындар бар. Қауіпсіздік мақсатында иттер мен мысықтарды бөлек ғимараттарда қоныстандырады.